Қызылорда облысында референдумға қатысушылар саны уақыт сайын, өткен сайын арта түсуде. Қазір аймақ тұрғындарының 30%-дан астамы өз таңдауын жасап үлгерді. Көппен бірге Қазақстанның еңбегері Абзал Ералиев те дауыс берді. Сыр күрішін алыс жақын шетелге экспорттап, ауыл аймақтың әлеуетін көтеріп отырған іскер азамат қаладағы нөмірі 188-ші дауыс беру учаскесіне ұлымен бірге келді. Еңбекпен ер атанған тұлға өз таңдауын жасады. Елімізге үлкен пайдасы болатын болғасын осы бүгін таңдауымызды жасап отырмыз. Еліміздің амандығын тілеймін. Әрқашан аспанымыз ашық болсын, заманымыз тиіш болсын, еліміз аман болсын. Барлық жағдайда әйтеуір бейбітшілік болса, барлығы болады деп ойлаймын. Еліміз алға баса берсін.